2017 жылдан бастап Қазақстанда қазанның әр үшінші жексенбісі орман шаруашылығы қызметкерлерінің күні аталып өтіледі. Биыл айтулы мереке қарсаңында Петропавлдағы Жеңіс саябағында көшеттер отырғызылды. Табиғи ресурстарды реттеу және табиғатты пайдалану басқармасы мамандары облыстағы су қоймаларда орман және қорықтарды сақтап қорғауға өз үлестерін қосып келеді. Кәсіби мейрам қарсаңында орман шаруашылығы саласының қызметкерлері 53 қарағай екті. Бұл ағаштарды олар Боголюбов тәлім бағы әкелді. Игі шараға облыс әкімінің бірінші орынбасары Марат Тасмағанбетов те қатысты. Осы жерге отырғызу себеп ең алдымен халық көп келеді, бұл жерге демалады, орналасқан жері де жақсы, және де қаламыздың ең көрікті жерлерінің бірі, одан әрі көркейту үшін осында шешімге келіп атсалысып барлық мекемелерден адамдар жұмылдырылып санитарлық нормалар сақтай отырып бүгін осындай ағаш отырғыздық.